Сәлеметсіздер. Біздің алдымызда бүгінгі сіздермен бөлісетін жақсы нәтиже ол Марат деген мырзаның көптен бері өзін мазалап қатты ауырып жүрген негізі бұл кісі 46 жаста екен. Негізі туберкулез деген ауру бар. Ол айығып бердіңіз одан негізі? Айыққанда не деп айықты? Ол диагностикадан айығып берді ме айықты деп? Иә. Қашан болған сіз одан? 2007 жылы. 2007 жылы туберкулез деп ауру қойылған, е? Ауырғансыз. Ол кезде қандай симптом берді? Қалай мазалады сізді туберкулез? Терлейсің, жөтелейсің, сондай ғой. Әлсіздік. Әлсіздік. Демала алмайсың. Демаламын. Терлейсіз, әлсіз, жөтелесіз, е? Жөтел қанша уақытқа созылды? 2 аптадай барған. Барған кезде сіз туберкулез деді, е? Содан жаттыңыз? Қаншада жатып шықтым. Қанша жаттың? 2 ай жатып шықтым. 2 айда жазылдыңыз ба сонда? Туберкулезде? Анализ дұрысталды? Иә. 2007 жыл. Одан бері қарай сізде денсаулықта қандай не болды? 20 жылы жаңа пневмониямен, жаңа ковид. Сонымен мен ауырғанмын. Былтыр? Иә, былтыр. Оны қалай емдедіңіз? 2 аптада кәдімгі жатқызды ғой. Больницаға жаттыңыз? 2 апта қамап қойды. Аман қалдыңыз? Иә. Келгеннен кейін больницадан жақсы жеңіл болып шықтыңыз ба? Енді иә, одан кейін жақсы болып шықтық қой. Кәдімгі демала алмай қалғанбыз. Больницадан шықтыңыз, иә? Жақсы болып шықтық. Енді маған келген кезде, мен қазір сіз маған келген кездегі неңізді, иә? Сізде өкпеде қабыну процестер болды. Үнемі қақырасыз, сары қақырық қан аралас шығып жүретін, е? Больницадан емделдіңіз 2-3 мәрте, бірақ нәтиже болмаған кезде, маған келген кезде сөйтіп айттыңыз. Маған келген кезде Марат мырза жөтеледі, әсіресе таңертең жөтелген кезде сары қақырықпен қоса қан бірге шығатын, арқаңыз қатты ауыратын. Иә, 2 тізеден төмен қарай мұздай, содан кейін бас желкесінен көп тер шығатын, е? Сосын түнде ұйықтағанда терлейтінсіз. Мен ылғи да экранда айтам, түнде ұйықтап жатқанда жайдан жай терлеу ол өте нашар жағдай. Адам қуаты әптен кетіп, жаңа жақты жаман ауру болатын кезде 2 жыл бұрын солай басталады. Қол аяқ мұздайды, басталады. Қол аяқ мұздағаннан кейін бітті, ішкі орган мұздады деген сөз. Қытай медицинасында ауру жүйеге кетті дейді. Жүйең деген сол ішкі тығыз органдарға кеткен ауруды біз сондай қол аяқ мұздау басталады. Төменгі сатыдағы ауру. Содан кейін түнде қосымша терлеу болса, ол 100% уже начало рак деп айтады. Енді бұл кісінің симптомына қарап уже сондай диагноз қоюға да болады. Маған МРТ-ға түспей-ақ, анализ тапсырмай-ақ уже солай диагноз қоюға болады. Қазір қанша күн ем алдыңыз? Қазір қақырық тоқтады, е? 15 күн қақырық кетті. Тоқтады? Иә, маған келген кезде бұл кісі кішкене адышка қысылып демалып тұрған, ентігу болған. Қазір ешқандай ентігу жоқ. Қуат жинадыңыз? Жақсы. Қол аяқ жылы да? Иә, арқам күшті болды. Арқаңыздың ауырып тұрған бәрі күшті болды? Күшті болды, иә. Өте тамаша нәтиже, е? Емге ризасыз ғой? Ризамыз. Иә, мен ойлаймын сіздің тек қана өкпеңіз, арқаңыз емес, басқа ауруыңызды айықты. Өзіңіз білесіз ғой қандай аурумен ауырып жүргеніңізді. Оны ашып айтпай қояқпыз. Сіздің жасында ер адамдардың бәрі, рахмет. Сөйлеп беріңіз, рахмет. Кеше сөйлемеймін дегенге мен таңғалдым. Марат мырза, менің бизнесімді жүргіз деген сөз емес, мен жерде отырып шырп етіп жүрген мақсатым бәрін түсіндірдім ғой сізге. Сіздің ауырып жүргеніңізді тура осы сіздің симптомыңызбен, осы диагнозбен ауырып жүрген кісілер көреді. Ем таппай жүрген, сіз сияқты 5-6 мәрте, 3-4 мәрте ем алып, жазылмай, ауырып одан бетер хуже болған кісілер көрсін, осы дұрыс бағыттағы еммен емделсін, түсінсін деген мақсат қой біздікі. Экранға қарамайсыз. Рахмет. Қай жерден келіп отырсыз? Мен осы Алматыдамын ғой. Алматының қай жерінен? Қалқаманда шығамын. Жұмысқа шығандай қалғансыз? Енді жұмысқа шығасыз? Шығамын ғой, иә. Енді жұмыс істеп, тірлігін жасайды, дені сау адам. Жақсы, рахмет, ауырмаңыз. Жақсы, сау болыңыз.